Пакистанның Белуджистан провинциясындағы Кветта қаласында жангешті жасаған жарылыстан қаза тапқандар саны 11 адамға жетті. Бұған дейін 9 адам құрбан болды деп хабарлаған едік. Марқұмдардың арасында 13 жастағы қыз баламен 4 шекарашы бар. Тағы 35 тұрғын жарақат алған. Олардың бірнешеуі ауыр халде жатыр. Жергілікті полицияның мәліметі бойынша 6 ақпанда жарылыс жасаған содыр Техрики Талибан Пакистан атты лаңкестік топтың мүшесі болуы мүмкін. Шабуыл жасалған аумақта базар, сот ғимараты мен әкімшілік үйлер орналасқан. Экстремистердің көздегені осы уақытта базар алаңынан өтіп бара жатқан шекарашылар көлігі болған. Жарылыстан кейін полицейлер шұғыл әскери операция жүргізіп, екі радикалдың көзін жойып, тағы 35 күдіктіні қамауға алды. Пәкістан премьер-министрі Наваз Шариф лаңкестік әрекетті айыптап, арнайы мәлімдеме жасаған.